алдымен сары маймен қантты қосып жақсылап езіп араластырамыз. Оның үстіне 3 жұмыртқа, ваниль ұнтағы, ұн және қопсытқыш қосамыз да қамырымызды илеп дайындаймыз. Одан бөлек сүзбеге крахмал, 3 жұмыртқа, кілегей және қантты қосып жақсылап араластырып аламыз. Содан кейін дайын болған қамырды пішінге салып жаямызда, оның үстіне өрікті тізіп саламыз. Оның үстінен дайын болған сүзбеден жасалған қоспамызды құямыз. Енді мұны 45-50 минут 180 градустағы пеште пісіреміз.